بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه. أما بعد، بغن سيزرمين برغي إمام عبد الرحمن ابن ناصر السعدي دن رحمه الله منهج السالكين التفقه كتاب أهو دو جلغس رتن بولمس كيلب تختغن جيرمز باب الاستنجاء وآداب قضاء الحاجة. استنجاء يعني تازالانو، үлкен кіші дәреттен тазалану бабы және үлкен кіші дәрет сындырудың әдептері атты баб болатын. Шейхтің сөзін оқуды бастамас алдын бір кішігірім ескерту ретінде, бір кішігірім мәлімет ретінде айта кететін мәселе: біздің ислам дініміз, Аллаһқа сансыз мақтаулар болсын, бүкіл нәрсені қамтып кеткен. Тіпті адам жаңағыдай қажетханаға қалай кіру керектігін және одан қалай шығу керектігін, отырған кезде қалай дәрет сындырып одан қалай тазару керектігін, барлығын ислам дініміз толық қамтып кеткен. Алла субханаху ва тағала айтқандай: «Әл-яума акмальту лакум динакум атмамту алейкум ниғмати ва радиту лакум ислама дина». Бүгін сендерге нығметімді тамамдадым, ислам дінін толық еттім, әрі сендерден ислам дінінен разы болдым, яғни дін ретінде разы болдым деген Алла субхана тағала Майда сүресінде. Сол үшін біздің ислам дініміз өте кемел, әрі бізге үлгі болып табылатын адам ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям болып табылады. Алла субхана тағала айтқандай: «Лақад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана лиман кана йарджуллаха вал йаумал ахир ва закараллаха касира». Расында ахиреттен және Аллаһтан үміті бар адамдар үшін сендердің елшілеріңде, яғни сендердің пайғамбарларыңда, Аллаһтың елшісінің бойында көркем үлгі өнегелер бар дейді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бізге қажетханаға, яғни әжетханаға қалай кіру керектігін, одан қалай шығу керектігін және қалай тазарту керек, одан қалай тазалану керектігін барлығын айтып баяндап кеткен. Сондықтан егер біз сол нәрселерді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізге үйреткен, көрсеткен көріністе істейтін болсақ, әлбетте біз дүние және ақыретте көптеген жақсылықтарға жететін боламыз. Алла субхана тағала айтқандай: «Уама атакумур расулу фахузу уама нахакум анху фантаху». Егер елші сендерге бір нәрсені алып келсе, онда оны алыңдар да, ал егер бір нәрседен қайтарған болса, онда оны тастаңдар, тәрк етіңдер дейді. Сондай ақ Аллаһ елшісі саллаллаху алейхи ва саллям бізге барлық нәрсені, тіпті әжетханаға қалай кіру керектігін және оны үлкен кіші дәретті қалай сындыру керектігін барлығын үйретіп кеткендігіне дәлел. Яғни Сальман әл-Фарисиге радиаллаһу анху бір кісілер, яғни яһудтар келіп айтады: «Қад әлләмәкум набиюкум саллаллаһу алейхи ва саллям кулла шайин хаттал қираа». Яғни сендерге пайғамбарларың бүкіл нәрсені үйретіп кетті ме, тіпті сендер қалай дәрет сындыру керектігіне дейін үйретіп кетті ме десе, Сальман радиаллаһу анху фақала: «Әжәл, иә, әлбетте бізге барлық нәрсені үйретіп кетті. Расында лақад нахана ан настақбил аль-қиблата лиғаитин ау баулин». Расында бізді қыблаға қарап үлкен немесе кіші дәрет сындыруымыздан қайтарды дейді. «Ау настанжи бил ямин», немесе дәрет сындырғаннан кейін оны тазалауды, оң қолмен тазалауды қайтарды дейді. Оң қолмен тазалаудан қайтарды дейді. «Ау настанжия би ақалла мин саласати ахжар», немесе үш тастан кем болмасын дейді. Яғни немесе үш тастан кем тастармен, яғни екі немесе бір таспен тазаланудан қайтарды дейді. «Ау настанжия би роджиин ау би азмин», немесе жаңағыдай тезек, жаңағыдай малдың немесе адамның үлкен дәреті, немесе жаңағыдай сүйектермен, немесе жаңағыдай қалдық қоқыстармен, сондай жаман лас заттармен сүртінуімізден және тазалануымыздан қайтарды дейді. Бұл хадис имам муслимнің сахихында келген хадис болып табылады. Яғни осыдан біз бұл ислам діні кемел екендігін, әрі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям тіпті бізге дәретке қалай отыру керектігін және одан қалай тазалану керектігін барлығын үйретіп, бізге барлық нәрсені өте кемел көріністе көрсетіп, бізді сол нәрселерге бағыттап кеткен. Енді шейхтің сөзін оқуды бастайтын болсақ, айтады шейх рахимахулла: «Юстахаббу иза дахала аль-халаа ан юқаддима риджлаху аль-юсра». Адам
хала, яғни әжетханаға кірген кезде сол қол, сол аяғымен кіру мұстахаб болып табылады дейді. Яғни адам егер әжетханаға кіретін кезде сол аяғымен кіретін болса, әлбетте ол сөзсіз мұстахаб амалдардан болып табылады екен. Әуелден, яғни истинжа дегеніміз не, және оның қандай түрлері бар екендігін айта кетсек, айтады шарих хафизаллах: «Алистинжау хуа татхиру махаллин наджаса мина сабилайни, вассабилани джаму сабилин, вальмураду бихима махража альбауди вальгаити». وذكر المؤلف رحمه الله في هذا الباب أحكام تطهير النجاسة كلها. يعني الاستنجاء дегеніміз дәрет шығатын екі жолды, үлкен әрі кіші дәрет шығатын екі жолды нәжістен тазалау дейді. Уассабилан джамъу сабил. Сабилан деген ненің, сабил деген жолдың көпше түрі дейді. والمراد بهما وضاغ مقصد دي مخرج البول والغائط، يعني لكن كش دريت شغات من جيرلر ده نجستين تازالاو ديت. يعني استنجا ديگنمز لكن جاني كش دريت شغات من جير ده نجستين تازالاو ايكن. سوسن ايتا ده شيخ عبد الرحمن سعدي رحمه الله: ويقول بسم الله اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Сосын сол аяғын сол аяғымен кіру керек, яғни дәретханаға, қажетханаға. Сосын бисмилла аллахума инни аузу бика минал хубуси валь хабаис. Сосын бисмилла, яғни Аллахтың атымен, Аллахым, мен сенен жаман заттардан, яғни нәжістерден, әрі жындардың, еркектері мен әйелдерінен сыйынамын деп еркектері мен әйелдерінен сыйынамын деп дұға тілеп кіру керек дейді. Айтады шарих: «Ай, иза арада духулахул хала, вал хала маудиу кадаил хаджати, ва закарал муаллифу ситтатан мин адаби духулил хала, ал маснуна ва ауалуха аннаху юкаддиму риджлахул юсра, айна духули аннал юсра лил ада». Яғни, дәретханаға, яғни әжетханаға кіретін кезде сол аяқты бірінші кіргізу керек дейді. Осы бапта шейх рахимахулла, Абдурахман Сади рахимахулла әдеп, яғни жаңағыдай әжетханаға кіру әдептерінің алты түрінде толық айтып кеткен дейді. Олардың ең біріншісі жаңағыдай сол аяғымен кіру әжетханаға. Өйткені сол аяқпен кіру, сол аяқпен бір жерлерінде бастап кіру, ол жаман заттар үшін, жаңағыдай сондай бір таза емес заттарға, таза емес жерлерге адам сол аяқпен бастап кіру керек екен. Сосын айтады: бисмилла аллах, бисмилла аллахума инни аузу бика минал хубуси валь хабаис дегенге дәлел Алиден келген хадис. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады: ستر ما بين أعين الجن وعورات بني آدم إذا دخل أحدهم الخلاء أن يقول بسم الله. Пайғамбарымыз صلى الله عليه وسلم Алиден жеткен хадисте айтады: адамның әуреті мен жындардың көздерінің арасындағы перде, яғни жындардың көздерін жабу, ол сендердің біреулерің әжетханаға кірген кезде бисмилла деп айту дейді. Бұл хадисті имам Тирмизи рахимахулла өзінің Джамиында, имам Ибн Маджа рахимахулла өзінің Сунанында келтірген. Әрі бұл хадисті имам Албани рахимахулла сахих деген. Бұл жерде, яғни біз нені түсінеміз, яғни адам баласы дәреттікке, үлкен кіші дәрет сындыру үшін әжетханаға кірген кезде, яғни ол осы дұғаларды айту арқылы жындардың көздерін жабады екен. Өйткені Алла субханаху ва тағала айтқандай: иннаху яракум хуа ва қабилуху мин хайсу ла тарауннахум. Яғни жындар, яғни шайтандар сендерді, сендер оларды көрмейтін жерде, көрмейтін орындарда көреді дейді. Яғни біз жындарды, шайтандарды көре алмаймыз, бірақ олар бізді көруге қабілеттері, құдіреттері бар екен. Яғни біз оларды көрмесек те олар бізді көріп тұрады. Сондықтан
сондықтан егер адам баласы үлкен немесе кіші дәрет сындыру үшін әжетханаға кірсе, онда осы дұғаларды айту арқылы сол жындардың көздеріне перде түсіреді екен. Айтады: «Ваякулу Аллахумма инни аузу бика минал хубуси вал хабаис». Яғни «Аллахумма инни аузу бика минал хубуси вал хабаис» деген дұғаға дәлел Анастан келген хадис болып табылады. Айтады: «Ли хадиси Анасин радиаллаху анху қала: кана наби саллаллаху алейхи ва саллама иза дахала аль-хала қала: Аллахумма инни аузу бика минал хубуси вал хабаис». Анас радиаллаху анху айтады: пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам әжетханаға кіретін кезде «Аллахумма инни аузу бика минал хубуси вал хабаис» деген дұғаны айтатын еді. Бұл Имам Бухари мен Имам Муслимнің сахих хадистер жинақтарында келтірілген хадис. «Вал хубусу битоммил баи джамъу хабис». «Ал хубус» деген хабистің көпше түрі дейді. «Вал хабаису джамъу хабиса». «Ал хабаис» деген хабисаның көпше түрі дейді. Яғни «зукрону шайатин ва инасухум». Шайтандардың еркектері мен ұрғашылары, яғни әйелдері дейді. Сосын айтады: «Вақала шейх Абдурахман Саади рахимаху» айтады: «Ва иза хараджа минху қаддама риджлахул юмна». Яғни әжетханадан шыққан кезде оң аяғымен шығады дейді. Айтады шарих: «Иза хаража минал хала'а қаддама минал хала'и қаддама риджлахул юмна ли умуми хадиси Аишата радиаллаху анха қалат: кана ан-набию саллаллаху алейхи ва саллама йу'джибуху ат-таямуну фи танаулихи ва тараджулихи ва тухурихи ва фи шанихи куллихи ахраджаху аль-бухариу ва муслимун». Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам, Айша анамыздан жеткен хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам, Айша анамыз радиаллаху анха айтады: пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямды оң жақпен бастау бүкіл нәрселерде жақсы, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам оң жақпен бастауды бүкіл істерінде жақсы көретін еді дейді. Яғни жақсы істерде оң жақпен бастауды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам жақсы көретін еді дейді. Ол қандай істер екен? Фитана улихи, яғни аяқ киімді киген кезде оң жақпен. Ватара жули, шашын тараған кезде оң жағынан. Ватухури, дәрет алатын кезде оң жағынан. Және де барлық істерінде, яғни жақсы істерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам оң жақпен бастауды жақсы көретін болған. Яғни мешітке кіру сияқты, үйге кіру сияқты, тағы да жаңағыдай сол нәжіс жерлерден, жаңағыдай үлкен кіші дәрет сындыратын жерлерден, яғни оң аяқпен шығуды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам жақсы көретін болған. Бұл хадис Имам Бухари мен Имам Муслимнің сахих хадистер жинақтарында келтірілген. Сосын айтады Абдурахман Саади: «Вақала ғуфранак альхамдулиллахи аллази азхаба анни аль-аза ва афани». Сосын үлкен кіші дәрет сындырып шыққаннан кейін, әжетханадан шыққаннан кейін ғуфранак альхамдулиллахи аллази азхаба анни аль-аза ва афани. Ғуфранак, Аллахым мені кешір, расында менен сондай бір азаны, яғни зиянды, залалды, сондай бір ұнамсыз жағдайды кетірген, әрі маған сәлеметтік берген Аллахқа мақтаулар болсын деген дұғаны айту керек дейді. Шарих рахим хафизаху айтады: «Якулу ғуфранака ли хадиси Аишата анна наби саллаллаху алейхи ва саллям кана иза хаража минал ғаити қала ғуфранак ахраджаху абу дауд ат-тирмизи ва ибн мажа ва қала ат-тирмизи хадисун ғариб». Яғни ғуфранака деп айтуға дәлел Аишадан келген хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, Аиша анамыздан радиаллаху анха келген хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, егер сол әжетханадан шығатын болса пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ғуфранака деп айтатын болған деген хадис келеді Айша анамыздан радиаллаху анха. Бұл хадисті Абу Дауд, Тирмизи және Ибн Мажа рахимахумуллах өздерінің хадис кітаптарында хадис кітаптарында келтірген. Бұл хадисті Имам Альбани рахимахуллах сахих деген. Бірақ алайда жаңағы Абдурахман ибн Наср ас-Саадидің айтып жатқан дұғасына қатысты айтады шарих: «Ва амма қаулу альхамдулиллахи аллази азхаба анни аль-аза ва азани» деген дұға, яғни бұл дұғаға қатысты «фа фихи хадисун дайиф» әлсіз хадис келеді дейді. «Ва хуа хадису Анасин радиаллаху анху қала кана ан-набию саллаллаху алейхи ва саллама иза хараджа минал хала'и қала альхамдулиллахи аллази азхаба анни аль-аза ва афани».
Бұл бапта, яғни Шейх Абдурахман ибн Насыр ас-Саади рахимахулла айтып жатқан дұғаға қатысты анастан хадис келеді дейді. Анас радиаллаху анху айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам әжетханадан шыққан кезде альхамдулиллахиллази азхаба анни аль-аза ва афани, менен бір зиянды, менен бір ұнамсыз нәрсені кетіріп маған сәлеметтік, амандық берген Аллаһқа мақтаулар болсын деген дұғаны айтатын еді деген Анас радиаллаху анху. Бұл хадисті Ибн Маджа рахимахулла шығарған. Уақала аль-Бусири фи зауаид фи санадихи Исмаил ибн Муслим ва хуа муттафақун аля тадғифихи вал хадису бихадза лафзи ғайру сабитин. Бірақ та бұл хадистің жағдайы қуанарлықта емес, өйткені бұл хадистің иснадында, яғни тізбегінде хадисті жеткізуші адамдардың қатарында Исмаил ибн Муслим деген адам бар. Ол Исмаил ибн Муслим деген кісіні бүкіл ғұламалар, мухаддис ғұламалар әлсіз екендігіне бір ауыздан келіскен. Сондықтан хадис бұл дұға мен бұл дұға айтылған хадис осы ләбізбен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жетпеген, яғни әлсіз хадис болып табылады. Сондай ақ бұл хадисті имам Аль-Бани рахимахулла даиф деп бағалаған, даиф деп үкім еткен. Сосын айтады, уайатамиду фи джулусихи аля риджихи аль-юсра ва йансибу аль-юмна. Бесінші әдеп, отырған кезде сол аяғына отырып, оң аяғын көтереді дейді, яғни оң аяғын бос қояды дейді. Яғни сол аяғына сүйеніп, жүгініп, оң аяғын тіке қояды дейді. Яғни адам ташахудте отырған кезде, алғашқы ташахудта отырған кезде сол аяғына отырып, оң аяғын жаңағыдай саусақтарын қыблаға қаратқан күйі тіке қойғаны сияқты, сол әжетханада отырған кезде де сол аяғына қарай сүйеніп, оң аяғын сол көріністе қояды екен. Бұл Абдурахман ибн Насыр ас-Саадидің рахимахулла айтып отқан сөзі. Шарих рахимахулла хафизахулла айтады, «Ятамиду фи джулуси аля риджлихи аль-юсра ва янсибу аль-юмна ли хадиси Сурақат ибн Маликин радиаллаху анху қал, «Алламана Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллама, иза дахала ахадуна аль-хала, ан ятамида аля риджлихи аль-юсра ва янсиба аль-юмна». Ахраджаху аль-Байхақи ва қала ибн Хаджарин фи ат-Талхис, قال الحازمي لا نعلم في الباب غيره وفي اسناده من لا يعرف فهو حديث ضعيف. Жаңағыдай сол аяғына сүйеніп оң аяғын тіке қоюға қатысты хадис, бұл Сурақа ибн Маликтен радиаллаху анху жеткен хадис дейді. Айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бізге үйретті дейді, егер біз әжетханаға кіретін болсақ, сол аяғымызға сүйеніп оң аяғымызды тіке қоюды бізге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам үйретті дейді. Бұл хадисті имам Байхақи рахимахулла шығарады, ибн Хаджар рахимахулла Талхис әл-Хабирде айтады, قال الحازمي حازمي деген кісі айтты дейді, لا نعلم في الباب غيره, бұл бапта, яғни әжетханаға кірген кезде сол аяққа сүйеніп оң аяқты тіке қоюға қатысты осы хадистен басқа ешбір хадис білмейміз дейді. Айтады сосын, و في اسناده من لا يعرف, бұл хадисінің иснадында белгісіз біреу бар дейді, яғни мачхул, яғни ешкім танымайтын біреу бар дейді. فهو حديث ضعيف, сондықтан бұл хадис әлсіз дейді. وقال الألباني فالضعيفه, يعني امام الباني رحمه الله وصف حديث في خطه ضعيفه سلسله الحديث الضعيفه ده منكر деп баға берген, яғни бейтаныс, яғни өте әлсіз хадис деген мағынада. Имам Аль-Бани рахимахулла өзінің Силсилатул Ахадис ад-Даифа атты кітабында осы хадиске қатысты осындай үкім берген екен. Сосын айтады, келесі әдеп, алтыншы әдеп, وَيَسْتَتِرُ بِحَائِطٍ أَوْ غَيْرِهِ وَيَبْعُدُ إِنْ كَانَ فِي الْفَضَاءِ. Айтады, егер сол дәрет үлкен немесе кіші дәрет сындыратын кезде қабырғаның артына немесе тағы да басқа көрінбейтін нәрселердің артына барып сындыру қажет, ал егер сондай бір жазықтық жерлерде болатын болса, яғни ешбір қабырға немесе ешбір сол бір жасырынатындай бір жерлер болмайтын жерде болатын болса, жазық далаларда, мысалы шөл далада деген сияқты сондай бір жерлерде болатын болса, онда адамдардың көзінен өте алысқа барып үлкен немесе кіші дәретін сындыруы қажет дейді. Осы әдепке қатысты шарих хафизахулла айтады, ويستتر بحائط او غيره لحديث عبد الله بن جعفر
قال كان أحب ما استتر به رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجته هدف أو حائش نخل أخرجه مسلم والهدف هو ما ارتفع من الأرض والحائش هو النخل الملتف بل يعني دا үлкен немесе кіші дәрет сындыратын кезде қабырғаның артына немесе тағы да басқа көрінбейтін заттардың артына жасырынып дәлел сындыруға қатысты бұл дәлел яғни Абдулла ибн Жафардың хадисінде келген сөз болып табылады. Ол кісі айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің қажетін яғни үлкен және кіші дәретті өтейтін кезде ол жаңағыдай төмпешіктің артында яғни сол бір жерлер бір жерде яғни егер бір жазық дала болатын болса сол жерде биіктеу болған бір төмпешіктің яғни артына барып немесе жаңағыдай қалың болған құрма ағаштарының артына барып дәретін сындыратын дейді. Бұл хадисті имам муслим рахимахулла өзінің сахих хадистер кітабында сахих хадистер жинағында келтірген. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям үлкен немесе кіші дәрет сындыратын кезде яғни сол көбінесе жаңағыдай көтерілген жерден биік болған бір төмпешіктердің артына барып немесе сол бір қалың болған жиналып тұрған құрмалардың артына барып дәл үлкен және кіші дәретін сындыратын болған екен. Айтады сосын уаябуду инкана фил фада, сондай ақ егер жазық жерлерде болатын болса ешбір жасырынатын жерлер болмайтын болса онда адамдардың көзінен алыс жерге барып сындыру керек деді. Бұған дәлел уаябуду инкана фил фада ли хадиси аль-Мугира ибн Шуъба қала кунту маа ан-наби саллаллаху алейхи ва саллям фи сафарин фақала я Мугира خذ الإداوة فأخذتها فانطلق حتى توارى عني فقضى حاجته أخرجه البخاري ومسلم. Жазық жерлерде болса адамдардың көзінен алыстауға дәлел дейді Мұғира ибн Шуъбадан радиаллаһу анху жеткен хадис болып табылады дейді. Ол айтады, мен пайғамбарым саллаллаһу алейхи ва саллямен бірге сапарда болған кезімде ол маған айтты дейді, ей Мұғира, خذ الإداوة яғни дәрет алатын ыдысты ал деп айтты дейді. فأخذتها فانطلق حتى توارى عني, мен сол ыдысты алдым, сосын екеуміз кете бердік, сосын ол менің көзіме көрінбейтін, менің көзімнен қатты алыстады, яғни мен көрмейтіндей, мен оны қатты аңғармайтындай бір ара қашықтықта менен алыстады дейді. Сосын сол жерге барып өзінің жаңағыдай дәретін сындырды дейді. Бұл хадис имам Бұхари мен имам Муслимнің сахих хадистер жинақтарында келтірілген. Тағы да дәлел уан жабирин анна наби саллаллаху алейхи ва саллям кана иза арада аль-бараз инталака хатта ла яраху ахад. Жабир радиаллаһу анху айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бараз яғни үлкен дәрет сындыруды қаласа онда ешбір адам көрмейтін жерге қарай кететін еді дейді. Бұл хадисі имам Абу Дауд өзінің сунанында, ибн Мажа рахимахуллах өзінің сунанында келтірген. Бұл хадистің иснады сахих, ол хадисті имам Аль-Бани рахимахуллах сахих деп бағалаған. Сосын айтады, وَلَا يَحِلُّ لَهُ أَنْ يَقْضِيَ حَاجَتَهُ فِي طَرِيقٍ أَوْ مَحَلِّ جُلُوسٍ لِلنَّاسِ أَوْ تَحْتَ الْأَشْجَارِ الْمُثْمِرَةِ أَوْ مَحَلٍّ يُؤْذَى بِهِ النَّاسِ. Ал енді дәрет сындыруға болмайтын жерлер және орындар қандай екен сол жайында имам Абдурахман ибн Насир ас-Сади рахимахуллах сөз қозғайды, айтады, وَلَا يَحِلُّ لَهُ أَنْ يَقْضِيَ حَاجَتَهُ فِي طَرِيقٍ, адамдар жүретін жерде дәрет сындыру рұқсат етілмейді. Ау махалли жулуси линнас, немесе адамдар жиналып отыратын жерлерде дәрет сындыру рұқсат етілмейді. Ау тахтал ашджар аль-мусмира, немесе сол жеміс беріп тұрған ағаштардың астына барып дәрет сындыру рұқсат етілмейді. Ау махаллин юза бихин нас, немесе адамдар азар шегетін, адамдар зиян шегетін орындарға барып дәрет сындыруы рұқсат етілмейді дейді. Яғни қоғамдық жерлерде немесе тағы да басқа орындарда адам үлкен немесе кіші дәретін сындырып кетуі рұқсат етілмейді екен.
айтады шарих хафизахулла, فقضاء الحاجة في هذه الأماكن يسبب الأذى للناس، ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم اتقوا اللعانين، قالوا وما اللعانان يا رسول الله؟ قال الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم. أخرجه مسلم من حديث أبي هريرة. Адамдар жүретін жерлерде немесе адамдар көп шоғырланатын жерлерде дәретті, үлкен кіші дәретті сындыру бұл адамдарға зиян келтіреді дейді. Сол үшін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Абу Хурайра радиаллаху анху жеткізген хадисте иттақул ланайн, екі лағнеттеуші, немесе сол екі амалды жасасаң саған лағнет келетін екі амалдан сақтаныңдар деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтқан дейді. Сол кезде айтты дейді сахабалар, уа ляанан я расулаллах, уа аллахтың елшісі саллаллаху алейхи уассалам, ляанан яғни екі лағнеттеуші, немесе сол екі амалды істесең адамға лағнет келетін екі амал не деп сұрады. Сол кезде аллах елшісі саллаллаху алейхи уассалам аллази қала аллази ятахалла фи тариқин нас ау фи зиллихим, ол екі нәрсе, не адамдар жүретін жолда, немесе адамдар жүретін жолда, немесе көлеңкелердің, яғни ағаштың көлеңкелерінің астына барып дәрет сындыру дейді, үлкен немесе кіші дәрет сындырып кету дейді. Бұл хадис имам муслимнің сахихында келтірілген, рахимахулла. Сосын айтады, уала йастақбилул қиблата уала йастатбируха хала қадаил хаджа, үлкен немесе кіші дәретті сындырып жатқан уақытта адам қыблаға қарамайды дейді. Алдымен немесе артымен болсын қыблаға қарай қарауы рұқсат етілмейді дейді. Шарих хафизахулла айтады, атлақа аль-муаллифу ан-нахи ан истиқбали аль-қибла ва истидбариха хала қадаил хаджа ва лам юқайидху биль-фадаи ли-умуми хадиси аби айюб аль-мазкур ва хаза аль-қаулу риваятун ан ахмада ихтараха ибну таймията фил ихтиярат ва ибну аль-қайим кама фи и'лами аль-муваққиин. Айтады муаллиф, яғни имам Абдурахман ибн Насир ас-Саади рахимахулла, нахиді яғни үлкен немесе кіші дәрет сындыру кезінде қыблаға қарай қараудан қайтаруды жалпы түрде айта салды дейді, әрі оны шектеген жоқ дейді. Бұл жазық жерлерге ғана қатысты келген тыйым деп шектеген жоқ дейді. Оған дәлел жаңағыдай бұл кісінің имам Абдурахман ибн Саадидің осы сөзді жалпы түрде айтқанына дәлел бұл Абу Айюбтың радиаллаху анху бағана айтылып кеткен хадисі дейді, яғни Абу Айюбтың жаңағыдай хадисінде келгенде жаңағыдай үлкен немесе кіші дәрет сындырған кезімізде қыблаға қарай қараудан бізді қайтарды деген хадис жетеді. Яғни сол хадиске сүйеніп шейх Абдурахман ибн Насир ас-Саади рахимахулла нахиді, яғни тыйымды жалпы түрде айтты дейді. Бұл сөз, яғни ол жаңағыдай жазық жерлерде болсын, немесе үйлердің, немесе тағы да бір ғимараттардың ішінде болсын, қыблаға үлкен немесе кіші дәрет сындыратын кезде қарауға болмайды деген сөз. Бұл имам Ахмадтан жеткен бір риуаят, яғни бір сөз болып табылады. Бұл сөзді дұрыс деп Ибн Таймия өзінің Ихтиярат кітаптарында және Ибн Қайым рахимахулла өзінің И'лам аль-Муваққиин кітабында келтірген екен, яғни осы сөзді дұрыс деп ұстанған екен. Бірақ айтады, уа джумхуру уль-улама зәхабу иля джавази зәлика фил буньян дуна аль-фада ва хуа аль-мазхабу инда аль-ханабила мустадиллина би хадис ибн Умар قال ارتقيت فوق ظهر بيت حفصة لبعض حاجتي فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستدبر القبلة مستقبل الشام. أخرجه البخاري ومسلم. بірақ алайда жумхур ғұламалар, көпшілік ғұламалар, яғни ғимараттарда, үйлердің ішінде, тағы да басқа жерлерде үлкен немесе кіші дәрет сындырған кезде, яғни қыблаға қарай қарауға рұқсат берген дейді. Бұл мазхаб ханабилалардың, яғни ханабилалардың мазхабы болып табылады дейді. Бұған дәлел Ибн Умардың радиаллаху анху хадисі дейді. Айтады Ибн Умар радиаллаху анхума, айтады мен Хафсаның үйінің үстіне көтерілдім дейді. Яғни бір өзімнің бір жұмыстарым мен өзімнің бір қажеттерімді алу үшін Хафсаның үйінің үстіне көтерілдім. Яғни Хафса радиаллаху анха Ибн Умардың радиаллаху анхума әпкесі болып табылады. Омардың радиаллаху анху қызы болып табылады Хафса.
Айтады, сол Хафсаның үйінің үстіне көтерілген кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи ва саллям дәрет сындырып жатқанын, яғни байқап қалдым дейді. Сол кезде ол шамға қарай оның жүзі, оның алды шамға қарай қарап тұрғанын, ал арқасы сол қағбаға қарай бағытталғанын көрдім дейді. Бұл Бухари мен Муслимде келген сахих хадис. Сосын айтады: وعن مروان الأصفر قال رأيت ابن عمر أناخ راحلته مستقبل القبلة ثم جلس يبول إليها فقلت يا أبا عبد الرحمن أليس قد نهي عن هذا قال بلى إنما نهي عن ذلك في الفضاء وإذا كان بينك وبين القبلة شيء يسترك فلا بأس أخرجه أبو داود وقال الزيلعي في نصب الراية قال الحازمي هو حديث حسن. Сосын тағы да бір дәлел, яғни сол құрылымдардың, жаңағыдай ғимараттардың, үйлердің, тағы да басқа мекемелердің ішінде, яғни жазық емес жерлерінде қыблаға үлкен немесе кіші дәрет сындыратын кезде алдымен немесе арт жақпен қарауға рұқсат екеніне дәлел. Бұл Ибн Омардан жеткен келесі хадис болып табылады дейді. Айтады Ибн Омар радиаллаһу анху, бұл Марван Аль-Асфардан жеткен хадис. Айтады Ибн Омарда радиаллаһу анху түйесін тізерлеп отырғызғанын көрдім дейді. Қыблаға қарап тізерлеп отырғыз дейді. Сөйтті де сол түйенің жаңағыдай артына барып, сол түйенің жанына тұрып дәрет сындырды дейді. Сол кезде, яғни қыблаға қарап дәрет сындырды дейді. Сол кезде мен айттым дейді: «Әбу Абдурахман», яғни бұл Ибн Омардың куниясы. «Әбу Абдурахман, қыблаға қарап дәрет сындырудан қайтарылды емес пе?» деп сұрадым дейді. Сол кезде ол айтты дейді: «Бәлә, әлбетте. Иннама нухи ан залика фил фада». Расында қайтарылған ол жазық жерлерде қайтарылған еді дейді. فَإِذَا كَانَ بَيْنَكَ وَبَيْنَ الْقِبْلَةِ شَيْءٌ يَسْتُرُكَ فَلَا بَأْسَ. Ал сені мен қыбланың арасында бір сутра, яғни бір перде немесе бір бөгет болатын болса, сені мен қыбланың арасын жабатын бір бөгет болатын болса, онда қыблаға қарап үлкен немесе кіші дәрет сындырса болады деп Ибн Омар радиаллаһу анху айтқан екен. Бұл хадисті Абу Дауд өзінің Сунанында келтірген Зайлаи, Имам аль-Зайлаи аль-Ханафи рахимахулла өзінің Насб ар-Руая атты кітабында قال الحازمي هو حديث حسن. حازمидің келесі сөзін келтірген, яғни бұл хадиске қатысты. الحازمي هو حديث حسن, бұл хасан болған хадис деп баға берген сөзін Имам Зайлаи рахимахулла өзінің Насб ар-Руая атты кітабына келтіреді екен. Сондай-ақ бұл хадисті, бұл асарды Имам аль-Бани рахимахулла хасан деп бағалаған. Сосын айтады: وقال ابن قدامة رحمه الله في المغني وهذا تفسير لنهي النبي صلى الله عليه وسلم العام وفيه جمع بين الأحاديث بحمل أحاديث النهي على الفضاء وأحاديث الرخصة على البنيان فيتعين المصير إليه. إمام ابن قدامة رحمه الله حنبلي لدن الله إمام دارنن فقيه دارنن برا айтады, бұл Ибн Омардың радиаллаһу анхума осы сөздері пайғамбарымыздың саллаллаһу алейхи ва саллям қыблаға қарап үлкен немесе кіші дәрет сындырудағы қайтарымына, тыйымына қатысты түсіндірме дейді Ибн Омардың осы сөздері дейді. Осы Ибн Омардың сөзінен ұстанатын болсақ, бұл Ибн Омардың сөзінде хадистердің арасын жинап, біріктіріп, бір дұрыс шешім шығарып беру бар дейді. Өйткені осы Ибн Омардың сөзін ұстанатын болсақ, яғни қайтарылған, яғни қыблаға қарап үлкен немесе кіші дәрет сындыруға қатысты келген қайтарым немесе тыйым, бұл жазық жерлерге қатысты келген. Ал егер жаңа ғимараттардың немесе үйлердің немесе тағы да басқа қыбла мен адамның арасын бөлетін жерлердің ішінде қыблаға қарап үлкен немесе кіші дәрет сындырса рұқсат деген, яғни сөз келіп шығады дейді. Сондықтан бұл сахабидің түсіндірмесі радиаллаһу анху болып тұрғаннан кейін осы түсіндірмені алу қажет дейді. Баракаллаһу фикум. Яғни бұл жерде айта кететін бір ескерту, яғни адам мұқтаж болып қалған жағдайда, яғни
бұл тыйымға қатысты үлкен ғұламалардың арасында өте үлкен пікір талас бар. Сондықтан адам барынша, яғни келешекте үй салып жатқан кезде немесе тағы да басқа бір ғимараттар немесе тағы да басқа бір орындар, мекемелер салып жатқан кезде жағдай барынша қыбылаға қаратпағаны жақсы. Яғни дәрет сындыратын жерді жағдай барынша қыбылаға қаратпаған жақсы. Себебі бұл мәселеге қатысты ғұламалардың арасында өте үлкен пікірталас бар. Сондықтан сол пікірталастан шығу үшін адам өзіне сәлеметтік іздеп, яғни жағдай барынша қыбылаға қаратпағаны жақсы. Яғни егер мұқтаж болып қалған жағдайда, яғни сіздің қалауыңыздан тыс, мәселен, бір үй алдыңыз немесе тағы да басқа бір жаңағыдай бір жерде, бір мекемеде егер жұмыс істеп қалсаңыз, сол кезде, яғни сіздің жаңағыдай баратын әжетханаңыз сондай көріністе, яғни қыбылаға қаратылған көріністе салынған болса, онда амалсыздан, шарасыздан сол ғимараттардың, жаңағыдай үйлердің, мекемелердің ішінде, яғни жазық емес жерлерде сол қыбылаға қараса болады екен. Ал әйтпесе, сол жазық жерлерде болса, немесе сол жағдайы барынша келешекте өзі үй салып жатса, немесе тағы да өзінің иелігінде болған заттарға немесе орындарға қатысты қыбылаға қаратпағаны жақсы, яғни әжетхананы. Барынша сол қыбыладан бұрып қойған жақсы. Себебі бұл айтқанымызда бұл хадиске қатысты, бұл тыйымға қатысты ғұламалар өте үлкен пікірталасқа түскен. Баракаллаху фикум. Сондықтан пікірталастан шығудың жолы ең абзалы сол барынша қыбылаға қаратпау және барынша сол нәрседен алыс болу екен. Сосын айтады, бұл жаңағыдай шейхтің, имам Абдурахман ибн Насыр Саадидің рахимахулла айтып жатқаны, қыблаға қарамаңдар, үлкен және кіші дәрет сындырған кезде қыблаға қарамаңдар деген сөзі бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның келесі хадисіне негізделген дейді. Айтады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам, айтады: "Иза атайтумул ғаита фала тастақбилул қиблата биғаитин вала баулин вала тастадбируха валакин шарриқу ау ғарриқу". Муттафақун алейх. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам айтады, егер сендер үлкен дәрет сындыруға үлкен дәрет сындыруды қаласаңдар, немесе үлкен немесе кіші дәрет сындыруды қаласаңдар, үлкен және кіші дәрет сындырып жатқан кездеріңде қыблаға қарай бет алмаңдар, қыблаға қарай қаратпаңдар, алдыларыңды немесе арттарыңды қыблаға қарай қаратпаңдар, бірақ та қыбладан бет жүздеріңді бұрыңдар дейді. Бұл Бухари Муслимде келген сахи хадис. Бұл Абу Айюб Ал-Ансаридің радиаллаху анху хадисі. Сосын айтады: وَفَإِذَا قَضَى حَاجَتَهُ اسْتَجْمَرَ بِثَلَاثَةِ أَحْجَارٍ وَنَحْوِهَا تُنَقِّي الْمَحَلَّ ثُمَّ اسْتَنْجَى بِالْمَاءِ. Айтады, енді дәрет сындырғаннан кейін сол дәрет шыққан жерлерді нәжістен қалай тазалайды, соны айтады. Сол бапқа кіріп жатыр. Айтады шарих рахим хафизалла, айтады: قال النووي في التحرير, яғни имам Абдурахман ибн Насыр Саади рахимахулла айтады, егер сол қажетін өтеп болса, онда үш таспен немесе үш реттік саны бойынша қағазбен немесе ағашпен немесе тағы да басқа таза заттармен сүртінуі қажет дейді. Тунаққил махал, яғни сол дәрет шыққан, үлкен кіші дәрет шыққан жерді тазалайды дейді. Сумма истанжа билма, сосын сумен жуып жібереді дейді. قال النووي في التحرير, شارح ايتاد امام نووي رحمه الله تحرير دي ايتاد ديد: الاستطابه والاستنجاء والاستجمار إذالة النجو. استطابه дегенimiz استنجاء деген, استجمار дегенimiz ол нәжісті кетіру. فالاستطابه والاستنجاء يكونان بالماء والحجر. استطابه من الاستنجاء дегенimiz су мен және таспен болады дейді. والاستجمار لا يكون إلا بالأحجار. الاستجمار дегеніміз тек таспен тазалану дейді.
махузун мин аль жимар, истижмар деген сөз жимар деген сөзден алынган. Вахия аль ахжару сигар, жимар дегеніміз майда тастар дегенді білдіреді. Вал иститабату литы би нафсихи би хуруджи залика. Аль иститаба деп не үшін айтылған? Өйткені сол өзінің жаңағыдай қажетін өтегеннен кейін адам бір жеңілдеп қалады ғой, сол нәрседен шыққан дейді. Вал истинжау мин نجوت الشجرة وأنجيتها إذا قطعتها كأنه يقطع الأذى عنه. استنجاء деген сөздің түпкі мағынасы, яғни ағашты кесіп тастау. Яғни адам сол үлкен немесе кіші дәретін сындырған кезде оны бір құнды бір кесіп тастаған сияқты. Яғни өзіне келіп жеткен бір зиянды, яғни ұнамсыз бір жағдайды бір кесіп тастаған сияқты. Яғни сол сөзден алынған дейді. Сосын айтады, сөзін жалғастырып, уәлә йасиху, бұл имам науид рахималла сөзі аяқталды. Шарих айтады, уәлә йасиху әл-истижмару би ақалла мин салатати ахжар. Ли хадиси Салман, қала нахана Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям ан настақбила аль-қиблата ли ғаитин ау баулин, ау настанджия биль ямин, ау настанджия би ақалла мин салатати ахжарин, ау ан настанджия би руджиин, ау би азмин. Ахрожаху муслим. Бұл сондай ақ үш тастан кем екі немесе бір таспен истижмар қылуға болмайды деді, яғни тазалануға болмайды деді. Бұған дәлел Салман Әл-Фарисидің радиаланы келесі хадис айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бізді қайтарды деді. Үлкен немесе кіші дәретті сындырып жатқан кезімізде қыблаға қарауымыздан, сондай ақ оң қолмен тазалануымыздан, әрі үш тастан кем нәрсемен тазалануымыздан, яғни бір немесе екі таспен тазаланудан бізді қайтарды дейді. Ау настанджия би руджиин ау би азмин, немесе тезекпен немесе және сүйекпен тазалануымыздан бізді пайғамбарымыз сасам қайтарды дейді. Бұл Муслимде келген сахи хадис. Сосын айтады, вал хадису насу аля талатати ахжарин ли аннаха фил ғалиби такуну мунаққиятан ли махаллин нажаса. وأما لو كانت الثلاثة غير منقية فإنه يجب أن يزيد حتى ينقي. айтады, бұл хадис үш тастан кем нәрсемен, яғни екі немесе бір таспен истижмар қылуға, яғни тазалануға болмайтынына анық әрі ашық дәлел дейді. Өйткені көбінесе үш рет үш таспен егер адам тазаланатын болса, көбінесе сол үлкен немесе кіші дәрет сындырған орын тазаланады дейді, көбінесе дейді. Ал егер үш тастың өзінде егер тазаланбай жатса, онда адам 5 немесе 7 немесе 9 немесе 11 сияқты өтір, яғни тақ санға қатысты, тақ санға сай, яғни тазалай береді. Яғни 3 тасқа егер тазаланбаса, онда 5 тас немесе 7 тас немесе тағы да 9 тас немесе 11 тас деген сияқты өтір, яғни өтір деген, яғни тақ санға сай тастармен тазаланады. Сосын айтады, уал афдалу أن يبدأ بالاستجمار ثم الاستنجاء وذلك لأن الاستجمار بالحجارة أو المناديل ونحوها يزيل العين النجسة فلا تباشرها يده ثم الماء بعد ذلك ينظف المحل ويزيل ما بقي لحديث عائشة رضي الله عنها أنها قالت للنساء مرن أزواجكن أن يستطيبوا بالماء ثم فإني أستحييهم فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يفعله. أخرجه الترمذي والنسائي وقال الترمذي حديث حسن صحيح. Бұл хадис жаңағыдай айтқанымыздай үш тастан кем, яғни екі немесе бір таспен тазалануға болмайтынына ашық әрі анық дәлел. Бірақ та сол тазаланып жатқан кезде абзалы сол бірінші истижмар қылу, яғни таспен немесе тастың орнына жүретін қағаздар, яғни дәретхана қағаздары жаңағыдай, сол сияқты жаңағыдай менделдер, жаңа шүберектер немесе тағы да сол салфетка немесе тағы да соған құсаған ағаштың тастың орнына жүретін заттармен бірінші сүртіп алған жақсы деді. Сосын содан кейін барып сумен жуған жақсы деді. Өйткені таспен немесе қағазбен немесе сол бір
салфеткімен немесе тағы да басқа нәрселермен бірінші сүртіп алу, бұның артында бұл нәрсе, яғни айнун нәжиса, яғни нәжістің өзін жоқлады, бірақ нәжістің әсері, яғни түсі немесе иісі деген сияқты нәжістің әсері қалып қалады дейді. Сосын нәжістің әсері қалып қалғаннан кейін оны сумен жуу жіберу керек дейді. Бұл не үшін бірінші таспен немесе тағы да қағазбен бастау керек дейді? Өйткені сол нәжісті адам қолмен ұстап қалмау үшін, адам сол қолмен ұстап сондай бір жағымсыз бір күйге бөлінбеу үшін бірінші сол истижмар қылып алса, сосын кейін истинжа қылса жақсы дейді. Дәлел, яғни сумен тазалануға дәлел, Айшаның радиаллаһу анха хадисі дейді. Айша радиаллаһу анха айтқан, әйелдерге айтады: "Мурна азваджакунна ан ястатибу билма фа инни астахийхим фа инна расулаллахи саллаллаһу алейхи ва саллям кана яф'алуху". Айша анамыз радиаллаһу анха әйелдерге айтады: "Күйеулеріңе айтыңдар, күйеулеріңе бұйырыңдар, олар сумен тазалансын, яғни үлкен немесе кіші дәрет сындырғаннан кейін сумен жуусын" дейді сол жерлерін. Расында мен оларға бұл нәрсені айтудан ұяламын. Сонымен шын мәнінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям осылай, яғни сумен тазаланатын еді дейді. Айша радиаллаһу анха әйелдерге осылай айтады. Бұл хадис Тирмизи мен Насаиде келген хадис. Бұл хадисті имам Тирмизи хасан сахих деп бағалаған. Бірақ та алайда осы жерде айта кететін нәрсе, жаңағыдай шарихтың болсын немесе муалифтің, яғни имам Абдурахман ас-Саадидің болсын, айтып жатқан мәселесі, яғни истижмар мен истинжаның, яғни тас пен немесе тастың орнына жүретін қағаз, жаңа салфетка, ағаш деген сияқты нәрселермен бірінші тазаланып алып, сосын кейін оны сумен жууға қатысты мәселеге, сол мәселеге қатысты негізі ғұламалардың арасында пікірталас бар. Яғни екеуінің арасын жинауға бола ма? Истижмар мен истинжан, яғни таспен, қағазбен немесе салфеткімен тазаланудың, сондай ақ кейін оны сумен жуудың екеуінің арасын біріктіруге, екеуін бір уақытта істеуге бола ма, рұқсат етіле ме деген мәселеге қатысты ғұламалардың арасында пікірталас бар. Имам Шаукани рахимахулла сон рұқсат берген, яғни жинаса болады деп көріп тұрғанымыз, имам Абдурахман ас-Саади рахимахулла жинауды меңзеп тұр. Тағы да басқа ғалымдар рұқсат берген, бірақ та бұл мәселеге қатысты имам Аль-Бани рахимахулла келесіндей сөз айтады. Имам Аль-Бани рахимахулла "Тамам аль-Минна" деген атты кітабында Саид Сабиқтың, яғни "Фиқх-ус-Сунна" деген кітапты жазған кісінің осы екі нәрсенің арасын жинауға қатысты, яғни истижмар мен истинжаны жинауға, екеуінің арасын жинауға қатысты сөзін дұрыс емес екендігін айта келе, айтады: "Культу аль-джамъу байна аль-маи валь-хиджарати филистинжа иллам ясих анху саллаллаху алейхи ва саллям фахша ан якуна аль-қаулу биль-джамъи мин аль-гулуви фид-дин". Айтады, мен айтамын дейді имам аль-бани рахимахулла, айтады: "Аль-джамъу байна аль-маи валь-хиджарати филистинжа лам ясих анху саллаллаху алейхи ва саллям". Су мен тастың арасын жинау дейді. Истинжа қылуда, яғни үлкен немесе кіші дәреттен тазалануда су таспен, салфеткімен немесе қағазбен судың арасын екеуін жинау дейді. Бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямнан мүлде жетпеген дейді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не таспен истинжа қылатын, истижмар қылатын болған, немесе сумен истинжа қылатын болған. Айтады: "Фахша ан якуна аль-қаулу биль-джамъи мин аль-гулуви фид-дин". Сондай ақ мен екі нәрсенің арасын жинау бұл дінде кеткен бір шектен шығу деп, шектен шығу бабынан болып қалама деп қорқамын дейді. Яғни су мен тастың, су мен қағаздың арасын жинау дінде кеткен бір шектен шығушылық болып қалуынан қорқамын дейді. لأن هديه صلى الله عليه وسلم الاكتفاء بأحدهما. Себебі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сүннеті, пайғамбарымыздың бізге көрсетіп кеткен жолы екеуінің біреуімен шектелу дейді. Яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не таспен тазаланған, немесе сумен тазаланған, бірақ та екеуінің арасын жинаған деген нәрсе пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямнан жетпеген дейді.
сосын айтады, бәріміз білеміз дейді, «Уақойрул хади, хадию Мухаммадин саллаллаху алейхи вассалям, уашарул умур мухдасатуха». Расында істердің, жолдардың ең жақсысы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям көрсетіп кеткен істер, және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям жүріп кеткен жол дейді, ал істердің ең жаманы дінге енгізілген жаңалықтар дейді. Имам Аль-Бани рахимахулла сөзін жалғастырып айтады. Уамма хадису джамай ахли Қуба'ин байналь ма'и валь хиджара ва нузули қаулихи тааля фихим фихи риджалун юхиббуна ан йататаххару фа дайфул иснад ла йухтаджу бихи дааъафаху ан-Навави валь хафиз ва гайрухума. Ал Қуба мешітінің иелері, яғни Қуба мешітінің тұрғындары, Қуба мешітінің жамағаты су мен тастың арасын жинаған деген хадис, сол үшін оларға Алла субханаху ва тааланың ол жерде, яғни Құба мешітінде тазалануды жақсы көретін кісілер бар деген аяттың түсуіне қатысты келген хадис, бұл дайфул иснад, яғни иснады әлсіз дейді. Ла йухтаджу бихи, оны құжат қылып, дәлел қылып келтіруге болмайды дейді. Яғни су мен тастың арасын жинауға бір құжат немесе дәлел ретінде келтіруге жарамсыз дейді. Дуафаху ан-Навави валь хафиз ва гайрухума. Сөзсіз ол хадисті имам Науи және Хафид ибн Хаджар және олардан да басқа, ол екеуінен басқа ғұламалар дайф деп санаған, ол хадисті әлсіз деп санаған дейді. Васлул хадиси инда Аби Дауд ва гайрихи мин хадиси Аби Хурайрата дуна зикри аль-хиджара. Хадистің негізі, яғни ол аяттың түсуі, яғни сол Құба иелері үшін, ол Құба иелері үшін түскен екендігі бұл сахих хадисте келген дейді. Ол хадистің негізі Абу Дауттың сунанында келеді, Абу Хурайрадан жеткен хадис дейді. Бірақ та ол жерде олар таспен тазаланды деген ешбір ләбіз жоқ. Иә, хадис келеді, бірақ олар сумен жақсы көргендіктері үшін осы аят түсті, яғни сол Құба мешітінде тазалануды жақсы көретін кісілер бар деген аят түсті дейді. Бұл хадис келеді, я әрине, бірақ ол хадисте олар таспен тазаланды деген нәрсе зікір етілмеген, яғни ол таспен тазаланды деген ләбіз, ол әлсіз, өте бір дұрыс емес жолмен жеткен ләбіз болып табылады. Сосын айтады, ولذلك اورده ابو داود في باب الاستنجاء بالماء. Сол үшін бұл хадисті, яғни сахих жолмен жеткен хадисі имам Абу Дауд рахимахулла өзінің сунанында бабул истинджа билма, сумен тазаланудың бабы деп, яғни осы хадисті сумен тазалануға қатысты бабқа тиесілі еткен дейді. Валаху шавахиду кәсейра, бұл хадистің өте көп күшейтпелі түрде келген жолдары бар дейді. ليس في شيء منها ذكر الحجاره. Ол жолдардың еш бірінде олар су мен тастың арасын жинағаны, яғни тазалануда үлкен кіші дәреттен тазаланғаннан кейін таспен сосын су мен олар тазаланғандықтары жайында ешбір сөз, ешбір ләбіз зікір етілмеген дейді. وقد بينت ذلك في صحيح سنن ابي داود رقم 34. Яғни бұл нәрсені мен кең түрде, яғни осы хадистің әлсіз екен, яғни олар тас пен судың арасын жинағандығының әлсіз екендігін Абу Дауттың сахих Абу Даудта, яғни 34-ші нөмірде баяндап кеттім деді. Осымен имам Аль-Банидің рахимахулла осы мәселеге қатысты айтқан сөзі тамамдалды. Енді шейхтің рахимахулла сөзін оқуды жалғастыратын болсақ, бірақ одан алдын айта кететін мәселе, яғни тас пен судың немесе қағаз бен судың арасын бір ғибадат етемін, осы нәрсе абзал мен үшін деген сияқты мәселеде бапта жинауға болмайды. Бірақ та ғұламалар айтады, ең абзалы, ең жақсысы, яғни су мен тазалану, яғни су немесе су және де қағаз тұрған кезде сумен тазаланған абзал екен, су немесе тас тұрған кезде сумен тазаланған абзал екен. Бірақ та қыстың күндері, сондай бір суық кездері су, мұздай су немесе суық сумен жуу, тазалану, бұл егер адамның денсаулығына зиян беретін болса, онда қағазбен немесе таспен тазаланған абзал болып табылады. Себебі адам өзінің денсаулығына бір зиян тигізбеуі қажет. Себебі пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлам айтқандай, ля дарара ва ля дирар, яғни адам өзіне өзі зиян беруіне және өзгелерге зиян беруіне болмайды делінген, яғни пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлам айтқан хадисте.
Және ғалымдар келесі де айтқан, егер бір адам су мен жуса, яғни содан кейін жаңағыдай кептіру мақсатында, яғни бір тазалану немесе жаңағыдай тас пен жаңағы қағаз бен судың арасын жинау мақсатында емес, бәлкі бірінші сол тазалану мақсатында сумен тазаланады да, бірақ кейін сол сулы болып тұрған жерді кептіру мақсатында, яғни кейін шыққаннан кейін сол суық тиіп қалмау мақсатында кейін қағазбен сүртіп қойса рұқсат дейді. Бірақ та жалпы бірінші қағазбен сүртіп алып, сосын барып сумен жуу немесе таспен сүртіп алып кейін сумен жуу, екеуінің арасын біріктіру, бұл дұрыс емес нәрсе. Бірақ егер бірінші сумен жуып алса, кейін одан кептіріну мақсатында, яғни суық тиіп қалмау мақсатында қағазбен сүртіп қойса болады екен. Баракаллаху фикум. Сосын айтады шейх Саади рахимахулла сөзін жалғастырып, ва якфи аль-иқтисару аля ахадихима, екеуінің біреуіне шектелсе жетеді дейді. Яғни екеуінің біреуіне шектелу жеткілікті дейді. Не тасқа немесе суға, не қағазға немесе суға шектелсе жеткілікті дейді, яғни тазалануда. Айтады шарих хафизахулла, ай юджзиу аль-иқтисару аль-истинджаи ау аль-истижмар иза хасала бихи аль-инқа, фа иза анқатил хижарату ау аль-мау аджза. Яғни егер екеуінің біреуі тазалан, егер сол бір дәрет сындырған жерді тазалауға жеткілікті болса, екеуінің біреуіне шектелсе болады дейді. Егер таспен тазаланып кетсе, немесе қағазбен тазаланып кетсе, онда ол жеткілікті болады дейді. فَلِنْقَوْ وَلِنْقَوْ بِالْحِجَارُ هُوَ أَنْ لَا يَبْقَ بَعْدَ مَسْحِهِ بِهَا إِلَّا أَثَرٌ لَا يُزِيلُهُ إِلَّا الْمَا. Яғни хижару мен таспен немесе қағазбен сүртіну, бұл яғни сол нәжістің айынын, яғни нәжістің өзін кетіреді дейді, бірақ оның әсерін, яғни иісі немесе оның түсін кетіре алмайды дейді. Оны тек су ғана кетіреді дейді. Ал сумен тазалану дейді. Уал инқау билма хуа дахабу лизуджати ан-наджаса ва атариха би ан юдаллика фарджаху хатта яуда кама кана қабла хуруджи аль-харидж. Ал сумен тазалану ол нәжістің өзінде, оның әсерінде, яғни түсінде, иісінде барлық нәрсені кетіреді. Яғни егер адам дәрет сындырған жерін сол сумен жуатын болса, сондай бір қалыпқа келеді дейді, яғни сол дәрет шықпай тұрған қалыпқа қайтып келтіреді дейді. وظنه الانقاء بالحجر ونحوه او الماء كاف فلا يعتبر اليقين دفعا للحرج وقد نقل المقدسي في الشرح الكبير الاجماع على جواز الاقتصار على الحجاره في الاستجمار. Сол тазаланып жатқан кезде, дәрет шыққаннан кейін тазаланып жатқан кезде, яғни дәрет сындырғаннан кейін тазаланып жатқан кезде, тазаланып қалдау жеткілікті болдау деген ой жеткілікті дейді тазалануда. Яғни анық болды, тазарды деген 100-100 айқындық шарт етілмейді дейді, талап етілмейді дейді. Яғни егер адам сол 100-100 айқындық, 100-100 тазалану керек деген сияқты, егер айқындықты іздейтін болса, сондай бір жолға түсетін болса, яғни адам уасуасқа беріліп, сол отырған жерінен ұзақ уақыт бойы шықпай қалып, адамға бір зияндар, бір ауыртпалықтар түсіп қалуы мүмкін, ауыртпашылықтар түсіп қалуы мүмкін. Сосын айтады, وقد نقل المقدسي في الشرح الكبير, مقدسي رحمه الله өзінің شرح الكبير атты кітабында الاجماع على جواز الاقتصار على الحجارة في الاستجمار, яғни тазалануда тек таспен ғана шектелсе болуы, шектелуге рұқсат екендігіне ижма келтірген дейді. Сосын айтады, والاستنجاء بالماء ثابت من فعل النبي صلى الله عليه وسلم, فعن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء, أخرجه البخاري ومسلم. Ал сумен тазалану пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның ісінен жетіп, яғни сахих жолмен жеткен дейді. Бұған дәлел Анас радиаллаху анхудан жеткен келесі хадис. Анас радиаллаху анху айтады, кана расулуллахи саллаллаху алейхи ва салям ядхулул хала, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям әжетханаға кіретін еді, сол кезде мен және менің қасымдағы бала идава, яғни дәрет алатын құмғанды немесе дәрет алатын ыдысты және де бір таяқшаны алып жүретінбіз, айтып, байқамасам дәрет алуға кірген кезде.
сол кезде пайғамбар саам айтады, сол кезде анасы радиаллаһу анха айтады, фаястан жибил ма, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сумен тазаланатын еді дейді. Бұл хадис Бухари мен Муслимде келген сахих хадис. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дәрет алатын кезде, яғни анасқа және оның қасындағы балаға құмған алып жүруді, әрі таяқша алып жүруді бұйыратын болған. Яғни Анас радиаллаһу анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламда қызмет еткен сахаби, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға қызмет еткен сахаби радиаллаһу анху, яғни 10 жылдан астам қызмет еткен сахаби радиаллаһу анху айтады, мен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламға 10 жылдан астам қызмет еттім дейді, бірақ пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның маған бір ретте уф деп айтқанын, яғни бір ретте бір туй деп айтқанын, немесе бір нәрсені істеп қойған болсам, неге бұны былай істедің деп, немесе бір нәрсені істемей қалған болсам, неге сен бұны істемедің деп, маған бірде бір сөгіс айтқанын мен білмеймін деп, Анас радиаллаһу анху пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның сондай бір көркем мінез құлығы жайында хабар берген екен. Радиаллаһу анхум әжмаин. Ва саллаллаху уассаляму алейхи ва аля алихи ва сахбихи әжмаин. Сосын айтады, бірақ таяқшаны неге алып жүрген? Су алып жүрген түсінікті, яғни әжетханаға кірген кезде су алып жүрген түсінікті, яғни сумен тазалану үшін, содан кейін сумен дәрет алу үшін су алып жүрген түсінікті. Бірақ таяқшаны неге алып жүрген десе, ғұламалар түсіндіріп айтады, яғни осы хадистің түсіндірмесінде ғұламалар түсіндіргендей, яғни пайғамбарымыз салсам дәрет алса бірден намаз оқитын болған көбінесе. Сол үшін ол сутра қою үшін, яғни жерге қадап содан соның артында тұрып намаз оқу үшін, яғни бір сутра қылу үшін әрдайым өзімен бірге жаңағыдай өзінің қызметшілеріне таяқшаны сумен қатар алып жүруді пайғамбар салсам бұйыратын болған екен. Баракаллаһу фикум. Сосын айтады, уалистинжау билмай афдал лианнаху аблағу фи татхирил махал. Сосын сумен тазалану бұл афдал, яғни абзал, әрі артық болып табылады дейді, өйткені ол сол дәрет шыққан жерді тазалауда мықтырақ әрі жақсырақ болып келеді дейді. Уали хадиси аби хурайрата анна набия саллаллаху алейхи вассалама қал, назалат хазихил ая фи ахли Құба, рижалун юхиббуна ан йататаххару. Сондай ақ пайғамбар бұл, яғни сумен тазаланудың абзал әрі жақсы екендігіне келесі хадис дәлел болады дейді. Абу Хурайра радиаллаһу анху айтады, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтты дейді, назарат хазихил ая фи ахли Құба, бұл аят Құба мешітінің жамағаты үшін, Құба иелері үшін түсті дейді. Аллах субханаһу тағала айтады қасиетті Құранда, тәуба сүресінің 108-ші аятында, фихи, яғни ол Құбада тазалануды жақсы көретін адамдар бар деп Аллах субханаһу тағала айтқан. Қала кану ястанжуна билмаи фаназалат хазихил аяту фихим. Пайғамбар саллаллаһу алейхи вассалам айтады, неліктен оларға осы аят түсті десе, себебі олар сумен тазалануды жақсы көретін еді, сол үшін Аллах субханаһу тағала оларға осы аятты оларға мақтау ретінде түсірді дейді. Бұл хадис Абу Дауудта, Тирмизиде, Ибн Маджада жеткен хадис. Бұл хадисті Имам Аль-Бани рахимахулла сахих деп бағалаған. Сосын айтады, уала юстаджмару бирруси валайзами кама наха анху ан-набийю саллаллаху алейхи ва саллям. Сондай ақ истижмар қылуға, яғни тазалануға болмайтын нәрселер ар-рус. Рус деген яғни тезек, немесе қи, немесе жаңағыдай қоқыс, немесе тағы да лас нәрселер. Сосын айзом, айзом деген сүйек, яғни малдың сүйектері. Яғни бұған не дәлел екен айтады, сүйекпен тазалануға болмайтындығына не дәлел? Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам хадисте айтады, бұл Тирмизиде келген хадис, бұл хадистің асылы негізі Муслимде жеткен, айтады, ла тастанжу бирруси вала бил айзам фа иннаху заду ихваникум минал джин. Рауфпен де, яғни тезекпен де және сүйекпен де тазаланушы болмаңдар, расында ол сендердің бауырларыңның, яғни жындардан болған сендердің бауырларыңның жейтін тамақтары, астары деп айтқан пайғамбарымыз. Бұл хадис Тирмизиде келген, оны Имам Аль-Бани сахих деп бағалаған, Абдулла ибн Масудтан жеткен хадис болып табылады. Сосын шарих хафизаллаһ айтады,
Яғни болмайтындығына, яғни роуфпен және айломмен, яғни тезекпен немесе сол сүйекпен тазалануға болмайтындығына ол Салман Әл-Фарисидің радиаллаху алдында айтылған хадисі дәлел болады. Деген Салман радиаллаху не деді? Нахана Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вассалам ан настақбиля аль-қиблата лиғаитин ау баулин. Пайғамбар саллаллаһу алейһи вассалам бізді қыблаға үлкен немесе кіші дәрет сындыру, қыблаға қарап үлкен немесе кіші дәрет сындыруымыздан қайтарды дейді. Ау настанжия билямин, немесе оң қолымызбен сүртінуімізден қайтарды дейді. Ау настанжия би ақалла мин саласати ахжар, немесе үш тастан кем тастармен сүртінуімізден тазалануымыздан қайтарды дейді. Сосын ау настанжия би роджиин ау алдымен, сондай ақ роджи, яғни тезекпен әрі сүйекпен тазалануымыздан қайтарды дейді бізді. Бұл Муслимде келген сахих хадис. Ар-роджи хуа ар-роузу уаль-азиру. Ар-роджи дегеніміз бұл тезек, әрі сол адамның үлкен дәреті. Сосын айтады, кәзәлік күллу ма ләху хурма. Сондай ақ, яғни бір құрметті етілген заттармен де не қылмайды, не қылуға болмайды екен, тазалануға болмайды екен. Мысалы, аяттар немесе хадистер жазылған парақтар, немесе тамақ сияқты нәрсе, мысалы тамақпен немесе нанмен немесе тағы да басқа құрметті етілген өзінің бір орны бар, өзінің бір құрметі бар заттармен сүртінуге, тазалануға рұқсат етілмейді екен. Осымен имам Абдурахман ибн Наср Саадидің рахимахуллах осы бапта айтқан сөздері тамамдалды. Аллах субхан тағала жақсырақ көруші. Субханака аллахумма бихамдик ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илайк. Келесі тақырыпта иншааллах бабу фин наджасат, яғни нәжіс нәрселерге не нәрселер жататындығын, әрі олардан қалай тазалану керектігін қозғайтын боламыз. Аллах субхана тағала сол күндерге амандықта, есендікте, саулықта жеткізсін деп тілейміз. Алхамдулиллахи раббил аламин. Саллаллаху алейхи ва саллям аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин.